Шымкентте жылдың үздік спортшылары марапатталды. Еліміздің намысын әлемдік деңгейде қорғап, спорт саласының дамуына елеулі үлес қосқан саңлақтарды қала әкімінің орынбасары Сейсен Құранбек, мәслихат хатшысы Бахадар Нарымбетов құттықтап, арнайы сыйлықтар табыстады. Еліміздің намысын қолдан бермей, әлемдік ареналарда көк туымызды желбіреткен жерлестеріміз бүгін құрметке бөленді. Осы орайда бокстан Азия және әлем чемпионаттарының жеңімпазы Махмут Сабрханмин, Насана Кузиуден халықаралық дәрежедегі спорт шебері Зухара Ирназарва, олимпиадалық спорт түрі бойынша жылдың үздік спортшысы атанса, каратэден Қазақстан Республикасының ұлттық құрама командасының мүшесі, халықаралық дәрежедегі спорт шебері Хайсарал Пспаймин, кикбоксингтен әлем чемпионы Марғұлан Айдарұлы олимпиадалық емес спорт түрінен жылдың үздік спортшысы атағына ие болды. Аллаға шүкір, 2023-те әлем чемпионы атандық, көптеген турнирлердің жеңімпазы атандық. Ендігі Алла қаласа мақсатымыз олимпиада 24-те. Сол Құдай қаласа осы Қазақстанға, Шымкентке, қазақтың олимпиададан алтын медаль жеңіп алсам деген мақсатым бар. Ал ұлттық спорт түрінен Жұмажан Қожамбеков пен Ерсұлтан Музаппаров үздіктердің қатарынан көрінсе, параспорт бойынша жүзуден Қазақстан Республикасы чемпионатының жеңімпазы. Ханчжоу қаласында өткен 4-ші Паразиада ойындарының жеңімпазы, Айсұлтан Күлкаев пен Байдарка және Канаеде өткен Азия чемпионатының жеңімпазы. Ханчжоу қаласында өткен 4-ші Паразиада ойындарының қола жүлдегері Максим Багатырф ерекше құрметке бөленді. Осы жылдың қорытындысы бойынша Азия пара ойындарында қола жүлдегері иелендім. Құдайға шүкір, осы мен дайындаған жаттықтырушыларыма және осы мен қолдап жүрген жақындарыма үлкен алғысымды айтқым келеді. Жаттықтырушым аты жөні Файзбек және старший тренер Сания Шариповна. Және осы жақындарын алғысым айтқым келгені анау Гауһар деген әпшемнің сол себепкер болған спортқа келуге де. Сол кісімен спортқа тартқан, үйде отқанша осылай спортпен айналыс, сол жетістікке жетесің болар шақта деп сөйтіп спортқа тартқан. Және осы нөмір 19-ші спорт мектебінің басшыларына сол қолдау беріп, сол қаржыландырып қолынан келгенше барын көмек берген үшін үлкен рахметін айтқым келеді. Сурдо спорт түрі бойынша жыл үздігі Шадияр Пернеш пен Сабыржан Ирсалға бұйырса, жылдың үздік жаттықтырушысы атағы каратэден талай шәкірттің бағын жаққан Бахтияр Тоқсейтов пен сұрмерген Наталья Юнусметоваға берілді. Сондай-ақ мерекелік кеште жылдың үздік ұйымы номинациясына Шымкент қаласының нөмірі 4-ші Ләззат Тәжиев атындағы олимпиада резервінің мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі лайық деп танылды. Ұжымға жақтырушыларыма бәріне алғысын білдірім. Осында бірлікпен, осында нәтижеге жеткенімізге алар белестеріміз алда деп ойлаймын, алда Париж олимпиадасы. Жыл үздіктер марапаттау салтанаты барысында қалалық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Маратпек Мұқтыбеков мегаполистегі спорт түрлерін дамытуға елеулі үлес қосқан федерацияларды марапаттады. Үздіктердің қатарынан Шымкент қаласының бокс федерациясы, есу және су түрлері федерациясы, сонымен қатар грек-рим, еркін және әйелдер күресі федерациясы көрінді. Спорт саласының ел арасында кеңінен насихатталуына үлес қосқан журналистер де бұл кеште кенде қалмады. Үздік спорт журналистері номинациясы оңтүстік телеарнасының редакторлары Гульнара Бухбаева мен Ильяс Жолдасқа табысталды. Гүлнара Асқарқызы, Ильяс Жолдас, Диан Алиыза, жаңалықтар.